Бали аралында ерекше шара орын алды. Жер бетінен жойылып кету қаупы бар 80 кішкентай тасбақа теңізге жіберілді. Аталмыш шараға индонезиялық балғындар да қатысып жүр. Қоршаған ортаны қорғау ұйымының өкілдері мұндай үрдістің келешек ұрпақ үшін маңызы зор дейді. Себебі браконьерлердің кесірінен көптеген жануар түрлері жойылып бара жатқаны жасырын емес. Балаларды осы шара арқылы табиғатты сақтауға үндеп отыр. Ал Биг Бен 160 жылдығын атап отыр. Әлемге кең танымал 60 сағат мұнарасы туған күнін үнсіз қарсы алды. Екі жыл бұрын басталған реставрация жұмыстары тек 2021 жылы аяқталады деген болжам бар. 1859 жылы салынған Биг Беннің негізгі атауы Елизавета мұнарасы. Десе де Биг Бен атауына дейін жұрттың үйренгені соншалықты, көбі оның Елизаветаға қатысын білмейде жатады. Жалпы салмағы 14 тоннаны құрайтын сағат мұнарасын қайта қалпына келтіру үшін барлығы 42 миллион ақш доллары жұмсалады. Әлемде талай қызық бар екенін Мюнхенде ұйымдастырылған байқау растайды. Әлемнің түкпір-түкпірінен жиналған эквилибристер түрлі трюктер жасап, жоғарға 1 метр 90 сантиметр биіктікке секіруден сайысты. Ерекшелігі сол, арнайы байланған арқаннан секіру байқаудың басты шарты саналады. Жаңа спорт түрін жетік меңгергендер тіпті 7 метрге дейін секіріп, триклайн бағытынан хас шеберлер атанып жүр. Жеңімпаздар арасында Перу, Бразилия, Чилиден келген қатысушылар бар. Аталмыш доданы 10 мың адам келіп тамашалады. Калифорнияда жаңа стартап. Енді фитнеспен айналысатын кез келген адам өз-өзін электроэнергиямен қамтамасыз ете алады. Мұндағы кардиотренажерларға арнайы панельдер орнатылған. Жаттығу алаңының меңгерушісі Антонио Хосенің айтуынша, егер адамдар барлық тренажерлерде бірдей жаттықса, бір мезетте 2,5 ватт электроэнергиясын алуға болады. Әлем бойынша спорт кешенінің мұндай түрі әзірге біреу. Болашақ бизнесмендер үшін таптырмас идея.